Ұлыбритания Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесінде жаңартылатын энергия саласындағы заманауи технологияларды және жасыл технологияларды көпшілік назарына ұсынады. Лондонда елордаға әкелінетін Ұлыбритания павильонының тұсаукесері өтті. Толығырақ Тұманды Альмиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы айтып береді. Бүгінгі тұсаукесерде Астана Экспо 2017 жұмысына қатысуға ниет білдірген британиялық ірі 20 компания өз ойларын ортаға салды. Олар технологияларды өндірушілер ғана емес, көрме кезіндегі және көрмеден кейінгі жұмыстарға араласқысы келетін компаниялардың қатарында. Сондай-ақ бүгін ірі жоғарғы оқу орындарда шет қалған жоқ. Ұлыбритания павильонының бас комиссары Чарльз Хендри болса, Экспо 2017-ге қойылатын, қалдықтарды өңдеумен айналысатын заманауи технологиялар туралы айтып берді. Біз жаңа технологиялар ұсынамыз. Олардың энергетика мәселелерін қазір және болашақта қалай шешетіндігін түсіндіретін боламыз. Бұл іске бизнес қауымдастықты және университеттерді тарту ойымызда бар. Тұсаукесердің ұйымдастырушысы Ұлыбританияның сауда және инвестиция министрлігі және Қазақстан Республикасының Лондондағы елшілігі. Қазақстандық тарап көрме кезінде британиялықтарға барлық жағдайлар жасалатындығы туралы айтты. Үлкен бәсекелестіктің нәтижесінде Экспо 2017 көрмесін өткізу құқығына ие болғанымызды мақтанышпен айталамыз. Сіздердің көрмелеріңіз, шығармашылықтарыңыз бен көрегендіктеріңіздің арқасында ең тартымды көрмелердің бірі болатындығына сенімім зор. Экспо 2017-ге барлығы 103 ел қатысуға тілек білдіріп отыр. Олардың ішіндегі Ұлыбританияның баламалы қуат көздерін өндірумен аты шыққаны мәлім. Сондай-ақ британиялықтардың Милан және Шанхайдағы көрмелерде ерекшеленгендігін айта кеткен жөн. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.